Остазлар римны құтқарған дейлер. Хақтыр ма, юқ ма, онысы бізге қоранғы әміне мүслим ме бұқышлар шыннан да юғары көтерді. Татарстанда білелер, ну, сет регионарына көрсеттер, шияк біз өзі бізіне. Ирі Хамадишинны мүслимді қуазлар патшасы деп ертелер. Раиф Мұртазин хәм Эльвир Шавалиев білен біргеліп, 2005 елді қуаз үршітті башлайлар. Бәнің күтуді өселер қалылар, бәпкелер, үнкінгіне фермешінде жылды аттабызда, анасын әкіріне үлінге шығара башлайды. Әне шылай 3000 башқыштан башланған іш бүгін 4 тапқыр зорырақ фермаларындағына 12000 қоз бар, әлі тағын көп мүсәйләнішті. Ішмәкерлер халқы бәпкелерді бұршылай да бере екен, тек бір шарт білен. 3 атналық 3 қоз бәпкесі үшін 1 зор қоз. Ясын алып кетесің де, көзін кетіресің. Сыр түгіл, яс күнні бәпкелерінің бәйесі шоқты қиммет, әмі ауыл халқына оны алырға ақшасы да болмасқа мүмкін. Әбілай ішлеу екі яғы үшін де пайдалы. 6000 қоз миллион 700 сум, аны сәдән бүлік үшілер шығарып берер ме? Башлап жібергенде, мен әшілегенде, бізгенде ғудопны. Шул рәуішлі өз ішін башлара қиылығы жетмеген ауылдашларын да қозғатып жібәрі Ирі Хамадишин. Нәтижеде қоз үршетуші қойыла фермалары бірге топланып, кооператив түзейлер. Мен қозлар үстірірек, үлішінде ерік, реализация үлішіндерек. Мұнда құшыларын өстіріп сату білігіне шекіленмелер, ит ішкәртіп цеха түзігенлер. Фарш керек ме, ярым фабрикат ма, жоның нәрсе тілесі, шуны ясап берелер. Ішкәртіп сатсаң, дополнительный кірім кіртірге біла, ішкәртілген продукцияны халық көбірек ала. Ең зор ғұрлықлары қақлаған қоз, оны бүгін ат қозылығы білен екесін еш шекіленмей татарының милли ризығы деп атарға мүмкін. Ол көп ғасырлар бойы бәйрәм табынындағына қойыла тұрған ең затлы нығметлерден саналған. Біз оны популярлаштыруға тырысамыз. Шушы тілек олардың вкус России бәйгісінде қатнашырға итереді. Мүслим қозын яраталар. Уникальный продукт. Я поздравляю Республику Татарстан. Тек оны мәскеулер де тілін ютарлық етіп нешеге әзірлеу істерін мүслим ұсталары бір кімге да ашмай. Тұзладың да бітті түгіл қазыны итін жетістіру үшінгі специальный мешіміз бар бізнің. Жуық шестартқаннан соң мешке тығып итін жетістіреміз. Қоқлыған қазар енді қой ағына ұшмаған. Полис чудес тапшыруында жеңушілерге бұл Россия конкурсында жеңген кішілерінің товарларын, брендларын жиып, жеңімшілерге берешекләр. Бір тәмін білген кіші гіл ола дейлер. Әмі татар қазын таныту үшін әлі үшлесі де үшлесі, әм ил көләміндегі бұл зор жеңу шушы үнәлішті бір адым. Кімнендер башына кіріп қалды, олар кебетке кіргенде олай бірлерін үзлі башылар. Әлбетте, бек зор файда. Победа в этом конкурсе дает. Конкурс қатнашушыларға дәрежеге нәстеп қалмай, жеңушыларға өз брендларын танытуда ярдәм көрсетешекбіз. Бұл үш жиратында ең қызықлы, өзіншелікті һәм ең мұһим сыйфатлы Россия продуктлары белән яқыннанрақ танышырға мүмкінлік аша. Армияда служить иткән иптәшләрем урыслар шалдыраталар, жошы аппарисы бүткілә деп бүтәннәр күп кенә кешеләр уже кызыксыну, күп кешеләрдә кызыксыну уянды. Вади ауыл егете булса да, Ирі Хамадишин маркетинг сырларын яхшы үзләштергән, заманнан артта калып булмый, сайтны да социаль челләрләрне дә эшкә җигәләр. Безнең поколениега урак инде компьютер белән эшләргә, ну, тырышабыз. Коклаган казны тәмен танытканнар инде хәзер максат аны төргәгеннән үк танырлык итү. Моның өчен чалыдан булачак дизайнерларны җәлеп иткәннәр. Алар үз чиратында логотипның беренче вариантын эшләп бирә. Үзәктә каз гали җәнәпләре. Кешле лидер шу біздің Татарстан образын көрсетейін деп юлны білелер, өзләре қойталар, шулай бит. Но почему қойталар? Потому что есть вожак главный. Элек Россияда елына 110 миллион қоз өстіргенлер, оның 10 миллионы Европаға шығарылған. Кім біле, бәлкі келешекте шетел базарында қақлаған қозларда өз орнын табар. Дәулеттен күпмедер ярдәм керектір енді шушы брендны бүтән илләргә дә чыгарырга, реклама ясарга, хаманда продвигайтергә шу продукцияны. Қоз бит ол татарының милли юзын шағылдырушы жуан иесі дейлер мүслимді. Мәрхум Туфан Мингнулин оны татарының фәріштесіне тенгілеген. Қоз субпродуктларынан, іштінен, башынан, бик тәмінер зықлап түсірелер. Рестораторларға пірділігі айтасы бар. Өзі бізді шонды кішкіне идея да бар, шоның конкурсын ұйыштыруға айды. Мүслим Хамиор Шаладан, Рәмзил Афиатуллин, Алмаз Зиядинов, Ильшат Айопов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы.